Шаруалардың несие қарызын өтеу мерзімі ұзартылады. Бұл жөнінде ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров мәлім етті. Министр келтірген ақпаратқа сәйкес, бүгінде 119 фермерден қарызды өтеу мерзімін ұзарту бойынша өтініш келіп түскен. Олардың жалпы берешегі 5 миллиард теңгеден асады. Министр шаруалардың қарызды өтеу мерзімі жекелей қаралады деп түсіндірді. Айта кетейік, бүгін мәжілісте биылғы егінді сақтау, өткізу мәселелері талқыланды. Соңғы 2 айдың ішінде 2 миллион тоннадан аса астық экспортқа шығарылған. Сұраныс артса, экспорт көлемін 12 миллион тоннаға дейін жеткізу жоспары бар. Біз енді бұл жақта Иранды кішкене жоғалтып алғанбыз былтырғы жылдарда. Бұрын миллионнан астам астық сол жаққа жіберетінбіз, былтыр өте төмен болды. Биыл қайта орнына келіп жатыр. Ақырын-ақырын Иранға кіріп жатырмыз, Египетке кіріп жатырмыз.